саламатсыздар ма оқушылар қалдарыңыз қалай ә, мен ең әуелі өзімді таныстыра кетейін тоқтасын ардақ талапкер білім беру орталығы биология пәніні мұғалімі боламын жалпы енді біздің ютуб каналымызды қарап жүрген болсаңыздар бұдан бұрын да өсімдіктер жануарлар адам анатомиясы және генетикаға қатысты сабақтарымыз болған ә, бүгін мен сіздермен осы ә, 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 қаңтар айының тесті 2021 мың жиырма бірінші қаңтар айының тесті номері 6, 48 немесе алпыс 48 десек те болады сол нұсқаны талдамақшымын жақсы онда біздің уақытымыз қысқа сондықтан бірден бастайық жеуге жарамды саңырауқұлақтар дейді жеуге жа жарамды саңырауқұлақ жалпы енді саңырауқұлақтар білесіздер жеуге жарамды және улы саңырауқұлақтар деп бөлеміз әсіресе қалпақшалы саңырауқұлақтарды бұны ажыратудың бірқанша тәсілдері бар ең бастысы егер оның суреті беріп қоятын болса немесе қолымызда болатын болса оның улы екенін ажыратудың бір тәсілі иә яғни үстіңгі қалпақшасына қараймыз мысалы жалған түбіртектің жалған түлкі жееннің қалпақшасының үстіңгі жағы қызғылт түсті болып келсе ол улы деген сөз немесе бозарамқұлақтың мысалы астыңғы жағы қалпақшасының астыңғы жағы ақшыл бозғылт түсті болса ол улы деген сөз соған байланысты ажыратуға болады бірақ бізде бұл жерде сүреті беріп қоймағандықтан біз оны атына байланысты ажыратамыз қараңыздар жеуге жарамды саңырауқұлақтар бірінші жалған түлкі жем дейді Ата айтып тұр иә жалған түлкі жем дейді демек ол улы саңырауқұлақ деген сөз боз арамқұлақ дейді Бұда улы саңырауқұлақ дұрысы қозы құйрық болады жеуге жарамды саңырауқұлаққа жатады көңілкеш о улы саңырауқұлақ шыбын жұт бұл да улы саңырауқұлаққа жатады жалпы сіздер бір жерден көріп алыңыздар жеуге жарамды және улы саңырауқұлақтар енді мен саңырауқұлақтар туралы қысқаша мәлімет айта кетейін саңырауқұлақтарды зерттейтін ғылымды микология деп атаймыз саңырауқұлақтар денесінің құрылысының ерекшелігіне байланысты бір жасушалы және көп жасушалы саңырауқұлақтар болып бөлінеді бір жасушалы саңырауқұлақтарға ашытқы саңырауқұлақтар және зең саңырауқұлақтар жатады ал көп жасушалы саңырауқұлақтарды улы жеуге жарамды және паразит саңырауқұлақтар деп бөлеміз жалпы енді ірі саңырауқұлақтардың денесі қалпақшалы саңырауқұлақтардың денесі жалпы қалпақшадан және түбіртектен тұрады түбіртектерден жіп шумақтардан құралады иә сонымен бірге жалпы осы қалпақшалы саңырауқұлақтар қайда өседі әр ағаштың түптерінде өседі мысалы қайыңның теректің қарағаштың немесе сыршаның деген сияқты қарағайдың түптерінде өседі не үшін дейтін болсақ ә, саңырауқұлақтар фотосинтезге қатыса алатын ба еді қатыса алмайды өйткені несі жоқ оларда пластиктер жоқ Сонықтан өсімдіктерді пайдаланады өсімдіктердің қасында селбесіп симбиоздық қатынас жасайды өсімдіктерден органикалық заттарды алады өйткені өсімдіктер білесіздер фотосинтезге қатыса органикалық зат түзеді соны пайдаланады ал өздері өсімдіктің қосымша қоректенуін күшейтеді микориза деген құбылысы болады иә тамырға және жіп шумақтар арқылы байланады а, сонымен бірге және мынандай сұрақтар келіп жүр қазір тесттерде осы саңырауқұлақтардың өсімдікке тән белгісі және жануарға тән белгісі енді өсімдіктерге тән белгісі деп айтатын болсақ саңырауқұлақтардың мысалы бір орнынан қозғалмайды қанша тіршілік етсе сонша өседі және спора арқылы көбейеді бұл өсімдікке тән белгісі ал жануарға тән белгісі ә, дайын ағзалық заттармен қоректенеді немесе гидротропты жолмен қоректенеді деп айтамыз сонымен бірге жасушасының сырты хитинді болады бунақнлер сияқты қоректік қор заты гликоген түрінде жинақталады ал өсімдіктерде қандай жинақталатын еді қоректік қор заты ол крахмал түрінде иә ал саңырауқұлақтар жануарлар сияқты немесе адам сияқты яғни гликоген түрінде қор қоректі қор жинақталады екен негізгі ә, көбінесе саңырауқұлақтардан келетін сұрақтар осындай көлемінде болады ал енді қараңыздар екінші сұрағымыз лейкопластиттер кездеседі дейді лейкопластидтер енді пластит деп отырғаны түсінетін шығарсыздар адаммен немесе жануармен өсімдік жасушасының ең үлкен айырмашылығы өсімдік жасушасында пластидтердің болуы ол үш түрлі пластидтер болады хлоропластид хромопластит және лейкопластиттер хлоропластит ә, деп отырғанымыз жасыл яғни фотосинтезге қатысады өсімдіктің қай жері жасыл ол хлоропластид болады ал хромопластит деп отырғанымыз түрлі түсті өсімдіктің қай жері түрлі түсті болады ол хромопластит деген сөз ә, лейкопластит деп отырғанымыз түссіз лейкопластиттер ә, негізгі қызметі қоректі қор жинайды енді қараңыздаршы піскен жемістерде ол жатпайды піскен жемістер қандай болатын еді түрлі түсті болады иә мысалы алманың сары қызыл көк деген сияқты түрлері болады демек бұл хромопластид деген сөз өсімдік тамыры әрине дұрыс өсімдіктің тамырын қарасаңыздар егер сыртқы қабығын сыдырататын болсақ іші түссіз болады және ол қоректік қор затын жинайды сондықтан лейкопластиттер болады тамыр жемісінде ол да жатпайды гүл күлтесінде енді гүлдің күлтесі алуан түрлі болады білсеңізде раушан гүлдерін еске түсірсеңіздер болады ақ раушан қызыл раушан деп айта береміз иә мысалы түрлі түсті болады күзгі жапырақтар күзгі жапырақ қандай болатын еді қызарады сарғаяды да хромопластидке байланысты бұл жерден анық көріп алсаңыздар болады хромопластит түрлі түсті өсімдіктің қай жері түрлі түсті күлтесі күзгі күнгі жапырақтар піскен жемістерінде кездеседі ал хлоропластиттер фотосинтезге қатысады өсімдіктің қай жері жасыл сабағы және жапырағы жасыл иә лейкопластиттер жаңа айтқанбыз түссіз қоректік қор жинайды яғни тамырында пияшығында түйнегінде кездеседі үшінші сұрағымыз бақалшақты қарапайымды жәндік дейді бақалшақты бұл жерде сома. ол бақалшақты емес талшықтыға жатады ә, денесінде бақалшағы жоқ талшықтыға жатады енді трипанасома тарататын аурулар бар білесіздер адамда ұйқы ауруы жылқыда қараталақ сиырда нагана түйеде су ауруы деген сияқты иә морже ол кірпікшеліге жатады Ө, сондықтан дұрысы арселла болады денесінде бақалшағы бар амбиобаның бір түрі шилан ода жатпайды жасылгн о ода жатпайды яғни талшықтыға жатады енді қараңыздар, амбиобаның мынандай түрлері бар кәдімгі амбиба дизентериялық амбиоба және бақалшақты амбеба немесе арселла деп атаймыз Ә, жалпақ құрттардың ішек қуысылардан айырмашылығы дейді ә, жалпақ құрттардың ішек қуыстылардан айырмашылығы енді естеріңізге мынаны түсіріңіздер жалпақ құрттарда болған жаңалық не а, не пайда болды жалпақ құрттарда соңғы қуысы селом дейді дұрыс па әрине дұрыс емес соңғы қуысы селом кімдерде пайда болып еді Бұлтық құрттарда пайда болған алғашқы селом ол жұмыр құрттарда пайда болған денесі үш қабат әрине дұрыс жалпақ құрттардың денесі үш қабатты ішек қуыстылардың денесі екі қабаттан тұрады Ә, дер нәсілі планула ол дұрыс емес Дер нәсілі планула ол ішек қуыстылардың дер нәсілі планула болады ә, жалпақ құрттардың дернәсілі фина дейміз немесе білесіздер қармақшы нәсілі деген бар иә мысалы сепендердің түрлерінде денесі сәулелі симметриялы дейді жоқ денесі екі жақты симметриялы болады жабыны хитинді дұрыс емес ол буынақ тән бұл жерде қарап болады жалпақ құрттарға қандай құрттар жататын еді ақ сұлама бауырсорғыш ә, сиыр сепен шошқа сепен деген сияқты иә көбісі эндопаразиттік тіршілік етеді соған байланысты жалпақ құрттарда не жойылған еді тыныс алу мүшесі және ә, қан тарату қан айналым жүйесі жойылған енді қараңыздаршы денесі қандай екен екі жақты симметриялы ал шек қуыстардыкі болатын болса ол денесі сәулелі симметриялы болады ал бунақ денелердікі құрттардікі көптеген жануарлардың денесі екі жақты симметриялы болады екі жаққа теңдей бөлінеді деген сөз ғой енді денесі қараңыздар эктодерма және та аралық мезодерма қабаты пайда болған осы жалпақ құрттардағы ең алғашқы жаңалық және жалпақ құрттағы тағы бір жаңалық бар зәр шығару емек түтікше тәрізді зәр шығару пайда болған бұл ерекшеліктер. ал ішек қуысларда денесі эктодерма және энтодермадан тұрады ұйқы безіне бөлінетін сөл дейді енді қараңыздар ұйқы безі қандай безге жатады аралас безге жатады яғни ішке ә, қанға инсу, инсулин бөледі ал ә, барған не бөлетін еді ә, қараңыздар тимозин ол неден бөлінеді тимозин деп отырғанымыз айырша безінен бөлінетін гормон. демек жатпайды адреналин ол деп отырғанымыз көңіл гормоны дейміз ә, бүйрек үсті безі екі түрлі гормон бөлінеді сыртқы қыртысты қабатынан кортизон гармоны ішкі милы қабатынан адреналин гармонын бөледі тироксин ол неден бөлінетін еді қалқанша безінен бөлінетін гармон оның құрамында йод болады құлық дейді енді құлық жатпайды білесіздер құлық деп отырғанымыз ұлулы дене ішкі құлақта орналасқан ұлулы денеде ағатын сұйықтықты айтамыз сондықтан дұрысы панкреатин болады енді бұл жерге қарап отсаңыздар болады ұйқы безі мына жерде көріп отырғандарыңыз ұйқы безі аралас безге жатады қанға инсулин бөледі ал ұлта бар дейміз немесе он екі елі ішек деп айтамыз бұл жерде оған панкратин сөлін бөледі бауырдан өт бөлінеді ұйқы безінен сөл бөлінеді яғни асқорытуға қатысады с витамині жетіспегенде туындайтын ауру дейді с витамині жетіспегенде ақшам соқыр ол қандай еді а витамині жетіспегенде ақшам соқыр деп отырғанымыз Ә, кешкі ымыртта ақпен пен қараны дұрыс ажырата алмау ә, немесе тауық соқыры деп келеді иә құрғұлақ дұрыс с витамині жетіспегенде құрғұлақ ә, құрғұлақ ауруының белгілері дейтін болсақ ең ә, басты белгісі жәңе тістен қанайды көбінесе көктемде болады ә, сонымен бірге осы с витаминді біз неден қабылдаймыз деген сұрақ келіп жүр қазір тесттерде с витаминді біз жеміс жидектерден қабылдаймыз соған қатысты өсімдіктерді беріп қояды ә, мысалы әсіресе итмұрын қарақат қызанақ ә, сонымен бірге жәң түрлі жемістерді беріп қояды бери бери дейді бұл в бір витамині жетіспегенде мешель немесе рахит дейміз бұл д витамині жетіспегенде болатын ауру д витамині яғни күннің ұлдыракүлген нен ә, ә, қабылдайтын кальцийді ә, синтездейтін витамин қаназдық отырғаныз әнеме ә, бұл деп отырғанымыз анемеия бұл көбінесе неден болады дейтін болсақ қаназдық в тобындағы в 12 екі в алты сияқты витаминдердің жетіспеуінен в екі сияқты витаминдердің жетіспеуінен болатын ауру ә, бұл жерде қарап алсаңыздар болады құрқұлақ ауруының белгілері ең бастысы тістің түбі қанайды сонымен бірге майда тамырларында және ұсақ тамырлардың қабырғасында коллаген деген ә, білесіздер коллаген болады талшықтар солардың жетіспеуінен болатын бұзылуынан болатын ауру адам терісі арқылы бөлінеді дейді сілекей сілекей не арқылы бөлінеді еді деп отырғанымыз ол бездер арқылы бөлінеді иә ауызда бездер бар шықшыт безі жағасты, тіласты тіл асты бездерінен бөлінетін сөл сілекей аммиак ол не құрамында болады сондықтан тері арқылы бөлінеді ол сөл бөлінеді өт бауырдан бөлінеді амилаза дейміз бұл сілекейдің құрамында болатын фермент көмірсуларды ыдырататын фермент қараңыздар сөл не үшін бөлінеді ол ә, адамның жңе ішкі дене температурасын сақтау үшін іштегі ыстықты қайтеді сөл арқылы біз сыртқа шығарамыз сол арқылы адам денесінің температурасын қалыпты сақтайды мезозой ә, заманның кезеңдері дейді мезозой заманның кезеңдері ә, білесіз біз замандарды архей протерозой палезой мезозой кайнозой деп бөлеміз кезеңдерге ә, сондықтан ә, бұл жерде ең күрделісі ә, палезойдың өзі 6 кезеңі бар заманның палезой заманның алты кезеңі бар ал мезозой заманның үш кезеңі бар міндетті түрде жаттап алыңыздар және осы мезозойдағы болған жаңалық не ерекшелік бұл жерде силур перім ордобик девон карбон дейміз олардың барлығы палезой заманның кезеңдері ал мезозой заманның кезеңдері бор юра триас болады сондықтан бұл жерде дұрысы триас қараңыздар біз архимен протерезойды ә, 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 біріктіріп біз криптозой деп атаймыз ал палезой мезозой кайнозойды біріктіріп панерозой деп атаймыз енді қазіргі тесттерде мынандай атаумен келіп жүр мысалы ежелгі заман деп беріп қояды да сосын мына мына ә, замандардың атын беріп қояды ежелгі заман архей, протерозой алғашқы тіршілік палезой ертедегі тіршілік мезозой ортадағы тіршілік кайнозой жаңа өмір немесе жаңа тіршілік деп айтамыз енді қараңыздаршы мезозойдағы болған жаңалық не мезозой кезіндегі болған жаңалық ашық тұқымдылар жер бетінде үстемдік етті ә, яғни кең таралды және динозаверлер ғасыр деп атаймыз ә, динозаверлер үстемдік етті және алғашқы құс археп терекіс пайда болды деп айтамыз адам хромосомасындағы тіркесу тобы дейді адам хромосомасы жалпы білесіздер адамда қанша хромосома болады 46 хромосома болады енді біз оны диплоидты және гаплоидты дейміз ем диплоидтісі жалпы 46 денелік хромосома жиынтығы 46 ал гаплоидты немесе тіркесу тобы деген сөз жартысы деген сөз 46-ның жар, жартысы қанша болады 23 болады ә, немесе былай келеді білесіздер бізде осы 46 алты хромосоманың жалпы 44 төрті аутосома 44 төрт аутосома ал а, мысалы ерлерде икс игрек әйелдерде икс ис жыныс хромосомасы мысалы қырық алтыға мына жыныс хромосомасының екеуін қосатын болсақ қырық төртке болады иә немесе былай қарасаңыздар 46 алты болады сондықтан аутосоманың саны 44, төрт жыныс саны екеу болады жұп хромосома деп атаймыз енді сонымен бірге кейде аутосоманың саны 22, екі яғни гаплоидтысы қанша десе 22 деп те де айтамыз сондықтан бізде бұл жерде дұрысы қанша екен 23 болады хромосома санындағы тіркесу тобы дайын органикалық заттармен қоректенетін организмдер енді біз қоректенудің үлкен жақтан екі түрін айтамыз аптотроптылар немесе гетротроптылар аптотроптылар деп отырғанымыз мынандай мағынаны беріледі қараңыздар дайын органикалық заттармен қоректенетіндер деп сұрақта тұр иә бірақ продуценттер өндірушілер аптотроптылар деген үшеуі бір сөз бір мағынадағы сөз яғни ә... жарықтың әсерінде қоректенетіндер дайын затты өндіретіндер немесе продуценттер бір нәрсе өндіретіндер деген сөз ал консументтер деп отырғанымыз дайын заттармен қоректенетіндер дайын органикалық заттармен қоректенетіндерді біз консу консументтер деп атаймыз сондықтан бізде дұрысы д болады редуценттер деп отырғанбыз бұл ірітіп шірітетіндер яғни бейорганикалық заттар түзетіндер бұл жерде продуцент өндірушілер аптотроптылар болсын бұлардың барлығы органикалық зат түзетіндер ал редуценттер олар бейорганикалық зат түзетіндер редуценттерге кім жатады дейтін болса біз айтамыз онда бактериялар саңырауқұлақтарды айтамыз ал консументтерге кім жатады дейтін болсақ консументтердің мынандай түрлері бар бірінші реттік консументтер екінші реттік консументтер деп сияқты бірінші реттік консументтер міндетті түрде шөп қоректілер екінші реттік консументтер олар шөп шөпқоректілерді қоректенетіндер ал бұл жерде продуценттер өндірушілер аптотроптылар деп отырғанымыз бұлар жасыл өсімдіктер немесе сияно жасыл бактерияларды айтамыз бұл жерде қарап алсаңыздар болады жалпы аптотроптылардың өзі екі түрлі болады фототропты және хемотропты деп иә жарық базасы қараңғы базасында қоректенетіндер қарасаңыздар фотосинтездің негізгі формуласы көмірқшқыл газы су буына қосылып күн сәулесі жасыл өсімдікке түсу керек міндетті түрде сол кезде не өндіреді екен дайын органикалық зат яғни глюкоза өндіреді екен және оттегіні бөліп шығарады глюкозаны өзінде қоректік ретінде жинайды глюкоза деп отырғанымыз не еді? моносахарид глюкоза қосылып қосылып неге айналады, Не еді крахмалға айналады е, қоректік қор зат ретінде денесінде крахмал түрінде өсімдіктер жинайды ал адам мен жануар денесінде қоректікті қандай түрінде жинайды еді гликоген түрінде жинайды ә, міне қарап отырсаңыздар продуценттер, жасыл өсімдіктер ал осы продуценттерді бірінші жасыл өсімдіктерді кім тұтынады кім ә, қоректенеді солардың барлығы бірінші реттік консумент болады мейлі ол шегіртке болуы мүмкін тышқан болуы мүмкін немесе қой ешкі болуы мүмкін иә мысалы шөпті кім жейді сол бірінші реттік консумент болады ал екінші реттік консумент ол жәңегі осы бірінші реттік консументтерді жейтіндер яғни қарап отырсаңыздар консументтің тізбегі біртіндеп ұзарып отырады әсіресе құрлықта кездесетіндердің консументтік тізбегі екіден төрт аралығында болады суда кездесетін организмдердің консументі ұзын болады екіден алтыға дейін барады ең соңында консументтер тіршілігін жойғаннан кейін оларды кім ірітіп шертеді редуценттер редуценттер ірітіп шертеді. оларға не жатады дейтін болсақ редуценттерге бактериялар саңырауқұлақтар жатады демек олар ірітіп шертіп консументтерді бейорганикалық заттарға айналдырады бұл қоректік тізбек жалпы өсімдіктің сыртындағы түктер дейді қабықшаның өсіндісі дұрыс емес өсімдіктің сыртындағы түктер түктер деп отырғанымыз қарасаңыздар бір жылдық өсімдіктердің сыртында ғана болады түктер а, демек бір жылдық өсімдіктердің сыртын не қаптайды өң қаптайды демек өңнің өсіндісі болады бір жылдық өсімдіктердің өңнің қызметі не еді а, яғни ішке күн сәулесін өткізеді және судың артық булануынан сақтайды қыртыстың өсіндісі емес тіннің өсіндісі емес тоздың өсіндісі емес сондықтан өңнің өсіндісі болады қараңыздар ә, біз енді сабақтың құрылысы қабық комби сүрек өзектен тұрады әсіресе көпжылдық өсімдіктерде ал біржылдық өсімдіктердің сыртында тек қана мысалы иә қаптап тұрады олардың сыртында түктері болады ә, және көпжылдық өсімдіктерді қарасаңыздар бұл жерде камбиі болады сүрегі болады өзегі болады камбидің ә, қарап біз жылдық сақиналарды ажыратамыз сүрек өткізгіштік қызмет атқарады өзек қор жинайды бұл енді көбінесе жаңағы ә, сүректі өсімдіктерде болады ағаш терек білесіздер иә қарағай шырша самырсын деген сияқты систасы бақа итжабақтың ішінде дамитын қарапайым де жандық дейді систасы бақа итжабағының ішінде қарапайым ә, қарапайым жәндік дейді систа дегеніміз не қолайсыз жағдайда түзілетін көпіршік былайша айтқанда иә бақа итжабағының ішінде дамитын қарапайым де жәндік дейді енді бұл жерде дұрыс әрине опалина болады бақаның итжабағы деп отырғанымыз не еді біз шөміш балық деп те атаймыз иә бақаның дернәсілін біз итжабақ дейміз ол қайда тіршілік етеді не? суда тіршілік етеді трипаносоманы оны айтқанбыз әртүрлі аурулар таратады бұл енді бақаның итжабағында кездеспейді түншырақ түнді нұрға бөлейді бодо ол енді жаңағы суды тазартуға қатысады бұлда бақаның итжабағында кездеспейді лямблия бұл енді адамда немесе түрлі аурулард таратады бұл да бақаның итжабағында кездеспейді бұл жерге қарап алсаңыздар болады опалина бақаның жабағын біз шөміш балық немесе дернәсіл жабақ немесе шөміш балық деп атаймыз осының денесінде паразит тіршілік ететін ол опа опалина болады ә, терінің құрғап кетуден сақтайды дейді май бездері әрине дұрысы май бездері болады түбі ол болмайды түктің түбі еміздікшелі қабат мүйізгек қабат өсуші қабат, енді біз ол үшін терінің құрылысын білуіміз керек тері жалпы үлкен жақтан үш қабаттан тұрады сыртқы эпителий қабаты ортаңғы дерма немесе нағыз тері қабаты ішкі жағы шелді немесе майлы қабат деп айтамыз иә немесе гиподермис деп те келіп жүр қараңыздар мүйізді қабат немесе қараңыздар сыртқы эпителий қабаты өзі екі қабаттан тұрады мүйізгек қабат ә, және өсуші қабаттан тұрады мүйізгік қабат деп отырғанымыз жаңағы шаштар ә, терінің қосымша мүшелері орналасқан сонымен бірге бұл жерде әнегі қайзығақтар пайда болады өлі жасушалар ал одан кейін өсуші қабат оларды өсіру қызметін атқарады ал ортаңғы қабаты дерма деп атаймыз немесе нағыз тері бұл дерма қабатының өзі екі түрлі қабаттан тұрады бірі еміздікшелі қабат екіншісі торлы қабаттан тұрады дерма екі қабаттан тұрады еміздік шелі және торлы қабаттан еміздікшелі қабат деп отырғанымыз жаңағы адамдардың саусақ іздері болады иә еміздікшелі қабат ә, сонымен бірге мына торлы қабатында және май бездері орналасады май бездері яғни теріні ылғалдандырып тұрады құрғап кетуден сақтайды ал соңғысы бізде шелді қабат немесе майлы қабат дейміз ата аналарынан алынатын гендердің жиынтығы дейді ата аналарынан алынатын гендердің ішкі сыртқы жиынтығы фенотип деп отырған мысалы сыртқы көрінісі әлелді гендердің күй жағдайы сондықтан дұрысы генотип болады ата аналарынан алынатын гендердің жиынтығын біз генотип деп атаймыз гомоиготалы дейміз яғни гомозиготалы деген түсінесіздер ғой яғни ол гомозиго гендер гомозиготалы деп атаймыз гетрезиготалы аралас гендер біреуі доминантты біреуі ресисипті е, немесе мына жерде гомозиготалы екеуі де доминантты болуы мүмкін немесе екеуі де рецессивті болуы мүмкін енді қараңыздаршы фенотип деп отырғанымыз біз кімді қалай көреміз сыртқы көрінісі ол фенотип болады сыртынан ақ мысалы бұршақты жасыл бұршақ сары бұршақ деп түсіне қарап жатамыз иә бұл фенотип немесе көз қарасаңыздар қара көз және көк көз а, ал енді генотип деп отырғанымыз бұл қара көз болу үшін ә, яғни ата анасынан берілетін гендер қарап отырсаңыздар мысалы мынау әкесінің гені дейік анасының гені дейік осылардың гендерінің жиынтығы генотип деп атаймыз бұл бірігіп бір белгіні жарыққа шығарады ә, сондықтан генотип ата анасының берілетін гендердің жиынтығын біз генотип деп атаймыз бұл жерде қараңыздар анасының қаны гетерозиготалы зиготалы үшінші топ дейді әкесінің қаны гетерозиготалы 2 екінші топқа жатады олардың төрт баласы бар балалардың қан топтары қандай дейді бұл үшін міндетті түрде қан топтарын жаттап алуымыз керек бірінші екінші үшінші төртінші деген төрт түрлі қан топ бар ғой солардың ішінде де, мысалы екінші қан топтың өзінің гомозиготасы және гетерозиготасы бар. бар үшінші қан топтың гомозиготасы және гетерозиготасы бар ал төртінші қан топ ол гетерозиготаға жатады иә Ә, бұл жерде қараңыздар анасының қаны гетрез 3 үшінші топ дейді енді ә, қараңыздар анасының қаны паренте деп қояйық гетрез ә, иготалы үшінші топ демек во бұл жерде иді қосып жазуымыз керек иә негізінде ал әкесінің қаны қандай дейді гетрез ә, зиготалы екінші топ дейді демек гетриз 2 екінші топ деп отырғанымыз былай енді біз неге ажыратамыз гометаға ажыратамыз қараңыздар в в болады әртүрлі гометалардан әртүрлі гендерден әртүрлі гометалар шығады енді бізге бірінші пақтапты деп бір қандай болады а в болады в о болады а о болады О, о дейміз бұл қандай қан типі бірінші қан ал мынау бұл екінші қан тип алынау, үшінші қан тип ал абы дегеніміз төртінші қан типке жатады ол үшін міндетті түрде қан типті жаттап алыңыздар демек бірінші екінші үшінші төртінші төрт түрлі қан типі бар ұрпақ дүниеге келуі мүмкін келеді мынаны міндетті түрде жаттап алыңыздар бірінші топ гомоиготалы барлығы бірдей екінші топ қан типте екі түрлі бар гомо зиготасы бар және гетрез иготасы бар үшінші топта да сондай гомо зиготасы және гетрез иготасы бар ал төртінші топ міндетті түрде гетрез иготалы болады енді кім қалай кімге қан береді дегенді білесіздер ғой енді бірінші топ барлығына береді ақ көңіл яғни yani барлық адамға қан береді екіге де береді үшке де береді төртке де бере алады ал тек өзінен ғана қан қабылдайды ал екінші топ бұл екімен төртке береді ал өзі қабылдайды бір мен екіден қабылдайды үшінші топ үшпен ө, төртке береді бірақ қабылдайды бір мен үштен қабылдайды ал төртінші топ өзімшіл деп айтамыз яғни ешкімге қан бермейді бірақ барлығынан қабылдайды қан беретін адамды донор дейміз қан қабылдайтын адамды Ресиспент деп атаймыз енді қараңыздар тамыр сабақ арқылы көбейетін өсімдік дейді тамыр сабақ арқылы көбейетін тамыр сабақ деп отырғанымыз түрі өзгерген мүшелерге жатады жер асты мүшелері тамыр сабақ түйнек пиязшық деп тамыр сабақ арқылы көбейетін өсімдік картоп пияз картопт қалай көбейтеміз біз түйнегі арқылы көбейтеміз көшшелері түйнектер арқылы көбейтеміз пиязны пиязшықтар арқылы көбейтеміз тал терек ол қалай көбейеді тал терек ол өздігінен көбейеді жел арқылы көбейеді өйткені жемісі бұлардың қанатқа айналған ұшуға бейімделген фикус қызғалдақ қызғалдақ білесіздер пиязшық арқылы көбейеді бидайық шүйіншөп бұл жерде дұрысы бидайық шүйіншөп болады тамыр сабақты өсімдіктер ал лапыз секбілгүл бұлардың біреуі тамыр сабақты болғанымен біреуі жәңе пиязшықты өсімдікке жатады бөртпе сүйегі адамға таратушы нағыз паразит дейді демек адамда кездесетін паразит естеріңізде болса біз осы бунақ денелерде өткен кезде айтқан болатынбыз адамда кездесетін паразиттер шыбын ол жатпайды тарақан жатпайды маса әрине паразитке жатады бірақ ол адамда таратушы жәңегы бөртпе сүйегін таратпайды білесіздер маса тарататын ауру безгек кене кенелерде түрлі аурулар таратады энсофалит қансейгек құстарда мамық кене өсімдіктерде беріш кенесі деген сияқты иә кенелердің әртүрлі ауру таратады бірақ бұл ә, бөртпе сүзегін кене таратпайды сондықтан бізде дұрысы бит болады ә, бұл жерде қарап алсаңыздар болады бөртпе сүзегі адамға осы және түрлі бас киімдерден әртүрлі гигиеналық ә, тазалықты сақтамағандықтан жұғады адамда адам организмдегі қанның ағу бағыттары дейді енді қанның ағу бағыттарын былай еске түсірейік вена қаны қайтетін еді жүрекке қанды алып келеді қандай қанды көмірқышқыл газыне қаныққан қанды жүрекке алып келеді ал артерия жүректен оттегі қаныққан қанды алып шығады демек қараңыздар а дұрыс емес в артерия жүрекше қанынша вена о да дұрыс емес с жүрекше вена қарынша артерия о да дұрыс емес әрине жүрекшеден басталмайды сондықтан вена дұрыс а, жүрекшеге сосын қарыншадан қарынша артерияға сондықтан бізде дұрыс жауап д болады сол е де дұрыс емес енді жалпы мына жерден көріп алсаңыздар болады адамда екі түрлі қан айналым жүйесі бар кіші қан айналым жүйесі және үлкен қан айналым жүйесі үлкен қан айналым жүйесі қарасаңыздар сол жақ қарыншадан шығып бүкіл денені аралап оң жақ жүрекшеге кеіп құяды енді бұл жерде деп отырғанбыз бұған кететін уақыт 23 үш секунд мөлшерінде ал кіші қан айналым шеңбері сол жақ оң ә... жақ қарыншадан шығады кешіріңіздер оң жақ қарыншадан шығып сол жақ жүрекшеге келіп құяды кіші қан айналым шеңбері ол тек қана өкпелік айналым деп те атаймыз оған кететін уақыт не бары төрт секунд сондықтан жалпысы бүкіл адам денесінде қан айналуға кететін уақыт 23 үш секунд болады сонымен бірге ең алдымен вена қаны жүрекке көмірқышқыл газын алып келеді <coughs> ал артерия вена қаны алып келеді де алдымен жүрекшеге сосын ол қарыншаға барады ал қарыншадан ол артерия қаныққан оттегіне қаныққан қан қанды бүкіл сыртқа алып шығады линейдің еңбегі дейді карл линейдің еңбегі адамның шығу тегі ол кімнің еңбегі шарлиз дарвиннің еңбегі табиғи сұрыпталу о дарвиннің еңбегі түрлердің пайда болуы ода дарвиннің еңбегі табиғат жүйесі әрине дұрыс карл еңбегі қандай дейтін болсақ ботаника философиясы табиғат жүйесі қосарлы атау тізімін ұсынғанда осы карл және мыңға жуық терминді ұсынған және осы карл линийдің еңбегінің қателігі не дейтін болсақ жәңғы діни көзқараста болған деген сияқты иә зоология философиясы ол жан патрик ламарктікі сондықтан да жүйелеудің атасы деп атаймыз динаның атасы терек ағашының түп жағынан кесіп тастады дейді өсу бүршігі зақымданғанда ағаш түбінен өркеннің өсу себебі дейді енді қараңыздаршы өсімдікті яғни үстіңгі жағын кесіп сайтын болсақ астыңғы жағынан өркендер өніп шығыпты бұның себебі не дейді енді ол үшін біз бүршіктерді білуіміз керек бүршіктің қандай түрлері бар еді төбе бүршік жанма бүршік қолтық бүршік және бұйыққан бүршік деген иә немесе қосалқы бүршік сосын соң бұйыққан бүршік деген сияқты бүршіктердің түрлері бар демек төбе бүршікті кесіп тастады деген сөз қосалқы бүршікке байланысты дұрыс емес қосалқы бүршік ол жәңе жан жағынан шығады осы қосалқы бүршіктен есебінде жәңағ бұтақтар пайда болады қолтық бүршікке байланысты ол да дұрыс емес бұйыққан бүршікке байланысты әрине дұрыс бұйыққан бүршік деп отырғанымыз көбінесе көп жылдық өсімдіктерде болады мысалы тал терек ә, тен сүректі өсімдіктерде болады көбінесе бұл ә, бұйыққан бүршік деп отырғанымыз ұзақ уақыт ұйықтап жатқан бүршік деген сөз өте баяу ә, өсетін бүршік ол негізінен көбінесе мысалы қолтық ә, төбе бүршік қолтық бүршік қосалқы бүршіктің қызметі бұзылған кезде атқарады демек жаңа кесіп тастады деген сөз ол басқа бүршіктердің қызметі бұзылды деген сөз сол кезде бұйыққан бүршік солардың қызметін атқарады жанама бүршік жатпайды төбе бүршік жатпайды жалпы бұл жерде бүршіктердің орналасуы төбе бүршік қосалқы бүршік қолтық бүршік дейміз ал енді бұйыққан бүршік деп отырғанымыз ол ұйықтап жатқан бүршік көбінесе жаңағы қандай өсімдіктерде болады дейтін болсақ ұзақ көп жылдық өсімдіктерде болады бұл жерде енді митохондрияны беріп қойған білесіздер жасушадағы аргоноидтар бұл жерде оқып шықсаңыздар болады митохондрияның ең басты қызметі не яғни энергияны синтездеу сонымен бірге митохондрияның құрылысын білуіміз керек міндетті түрде қос қабатты мембраналар иә әсіресе митохондрия бұл өсімдік жасушаларында аз кездеседі ал жануар жасушасында немесе адам жасушасында өте көп болады атеп синтезі жүзеге асатын маңызды мембраналық құрылымның бірі ол әрине митохондрия лизосоманың қызметі не еді бөгде заттарды ерітеді рибосома нәрус синтез ядро білесіздер енді ол көбеюге қатысады эндоплазмалық тор бұның екі түрі бар түйіршікті және тегіс эндоплазмалық тор түйіршіктісі рибосомамен бірге және рибосома орналасады да нәрус синтезіне қатысады ал тегісі майлар мен полисахаридтердің алмасуын реттейді бұл жерде қарап алсаңыздар болады мына құрылысын әптен біліп алыңыздар митохондрияның атеп синтезделеді қарап отырсаңыз негізгі қызметі енді құрылысы қос қабатты мембрана Сүреттегі тарақ тәрізді қатпарлардың атауы дейді ә, егер жаңа дұрыстап қараған болсаңыздар қатпарлы тарақ тәрізді қатпарлардың атауы дейді стромалар олар жатпайды строма деп отырғанымыз білесіздер ә, хлоропласттың құрамында болатын нәрізді заттар яғни граналарды немесе бір бірімен тилокотарды бір бірімен жалғайтын нәрізді заттар сондықтан дұрысы кристалдар жәңеғы тарақ тәрізді денешік митохондриядағы тарақ тәрізді денешік десе ол кристалдар болады муреиндер жатпайды пуриндер енді негіздер білесіздер и азотты негіздер примидиндер және пуриндік негіздер примидиндік негіздер деген білесіздер ғой екі сақинаның негіздері матрица ода жатпайды енді қараңыздаршы міне тарақ тәрізді деп отырғанымыз мынау тарақ тәрізді денешік не деп атайды екенбіз бұны кристаллар деп атаймыз сонымен бірге қос мембранасы болады ішкі мембранасы және сыртқы мембранасы болады матрикасы мынау жалпақ үсінісі матрикасы деп атаймыз ішкі тыныс алып жүретін митохондрия қабаты әрине ішкі мембрана қабатында болады сыртқы мембрана қабаты болмайды ішкі мембрана қабаты әне, қалай тыныс алады дейтін болсақ анаэробты жолмен оттексіз жолмен тыныс алады мембраналық кеңістік ол екі мембрананың арасында болады ортаңғы қабат ішкі және сыртқы мембрана о да дұрыс емес қарап отырсаңыздар ішкі мембранасы анаэробты жолмен тыныстайды енді осы митохондрияда қандай не болатын еді атеп синтездеу үшін біз кребс циклы дегенді айтқанбыз иә де? осы ішкі мембранада кребс циклы болады сыртқы мембрананың ішкісінен бөліп тұрады дейді енді ішкі мембрана мен сыртқы мембрананың екеуінің аралығын бөліп тұрады не еді Перинуклея аралық ол дұрыс емес тығыз ядро плазмалема қабаты ол да дұрыс емес плазмалема қабаты деп ядро олда емес кариоплазма сондықтан мембрана аралық кеңестік болады қарап отырсаңыздар ішкі мембрана мен сыртқы мембрананың арасында мембрана аралық кеңестік болады бірін бірі бөліп тұрады Митохондрия еркін жүзіп жүріп қозғалысқа түсетін мүше дейді бауырда бұлшық етте жүректе өкпеде асқазанда дейді енді қараңыздаршы митохондрия еркін жүзіп жүріп қозғалысқа түсетін мүше дұрыс әрине бауырда болады бұлшық етте әрине митохондрия энергия көзіи ә, бұл етте бауырдан жинақталады бірақ ә, бұл етте немесе басқа мүшелерде ол тұрақты бір орында қозғалмайды тек бауырда ғана олар емін еркін қозғалыста болады екен асқазанда дегенде дұрыс емес тыңайтқыштар бөлінеді дейді енді көп жауап қараңыздар тыңайтқыштар бөлінеді біз тыңайтқыштарды да екіге бөлеміз қандай органикалық тыңайтқыштар және бейорганикалық немесе минералды тыңайтқыштар деп атаймыз тыңайтқыштарды үлкен жақтан екі тыңайтқыштарға бөлеміз қараңыздаршы тыңайтқыштар органикалық тыңайтқыштарға не жатады қи шымтезек қарашірік құс саңғырығы жатады ерекшелігі органикалық тыңайтқыштарды біз қай кезде береміз бірінші рет жерді жәң аудармай тұрып жердің бетіне беріледі органикалық тыңайтқыштар солардың ішінде мынандай сұрақтар да келіп жүр білесіздер органикалық тыңайтқыштардың ішінде маңызды десең болсақ әсіресе қара шірікті айтсақ болады ал минералды тыңайтқыштарды деп отырғанымыз бұл жәңеғы азот фосфор калий жатады бірақ біз күлде жатады иә күлде жатады минералды тыңайтқышты қай кезде береміз біз өсімдіктің өсу жағдайына байланысты береміз біз оны жерге бермейміз алдымен міндетті түрде өркен жер бетіне шыққаннан кейін егер оның бойы аласа болатын болса оған не береміз біз азот береміз ал жемісі жеңіл кіші болатын болса онда біз фосфор береміз ал калий деп отырғанбыз егер бұның сабағы морт сынғыш болатын болса онда біз калийді береміз енді оның белгілі бір дозалары болады иә яғни біз минералдық тыңайтқыштарды кристал түрінде немесе сұйық түрінде белгілі бір дозаларына сай өсу бағытына сай қарап отырып береміз ал органикалық тыңайтқыштарды міндетті түрде ең алғашқы және жерді аудармай тұрып беріледі алагүл тұқымдасына жататын сәндік өсімдік дейді түймедақ дәрілік қызғалдақ болады шырыш жатпайды әрине техникалық лапыз лапыз қай жері улы еді лапыздың тұқымы улы болады иә тамыр дәрі шөп бақытгүл қызғалдақ әрине бұл жерде тек қана қызғалдақ болады лалагүл тұқымдасына жататын сәндік өсімдік қараңыздар лалагүлдер тұқымдасына жататын сәндік өсімдіктер лала қандай тұқымдасқа жатады еді дара жарнақтыларға жатады иә білесіздер дара жарнақтыларына астық тұқымдастары лалагүлдер тұқымдастары құртқашаш тұқымдастары деген сияқты сондықтан сәндік түрі секбілгүл сұмбылшаш қызғалдақ болады екен ал техникалық шырыш бөлме өсімдігі кірпіш шөп Қош жақтаулы ұлулардың өкілі дейді ә, біз енді ұлуларды үлкен жақтан үшке бөлеміз ә, бауыраяқтылар ә, қос жақтаулылар бас аяқты ұлулар деп сынаша ұлу жата ма әрине жатады дұрыс Қош жақтаулы ұлу ұлуға жатады Қош жақтаулы ұлуларда не жоқ еді басы жоқ сондықтан жеңегі ә, тілі мысалы басы жоқ болғандықтан жұтқыншағы болмайды деп айтамыз иә асұлу дейді немесе тағамды ұлулар меди аустрица ода да жатады қосшақтаулұлуға каракация ол қандай ұлуға жатады бас аяқты ұлуларға жатады аяқ калмар бұлардың барлығы бас аяқты ұлуларға жатад. жатад, жатады жүзім ұлуы бұл бауыр аяқты ұлу жалаңаш шырыш ол да бауыр аяқты ұлуға жатады құрт ол қос шақтаулы ұлуға жатады сондықтан сіздер ұлулардың типін жаттап алуларыңыз керек Ә, былқылдақ денлер дейміз немесе ұлулар дейміз иә малиоскалар деп те атаймыз қараңыздар аяқтылар, қос жақтаулылар бас аяқтылар деген үш үлкен типке бөлінеді ә, бұл жерде бауыр аяқтылар ұлулардың өкілі үлкен тоспа ұлуы жүзім ұлуы жалаңаш шырыш қошқар мүйіз яғни бауыр аяқтылар. бауыраяқтылардан мынандай сұрақтар келеді мысалы олардың мекен ету ортасына байланысты тоспа суларда немесе баяу ағатын суларда өзен көлдерде кездеседі деген сияқты мекендеріне байланысты әсіресе жалаңаш жырыш ол қайда кездеседі дейтін болсақ егістіктерде мысалы көкөністерде кездеседі зиян келтіреді ал енді ұлулар бұларда жәңе қосшақталлы бұларда бас болмайды қосшақтаулылардың өкілі айқұлақ медиа стриса кемеқұрт сынаша ұлу деген бар яғни жер орнынан қозғалмайтын ұлу сынаша ұлуы ал бас аяқты ұлулар бұлардың өкілі 8 аяқ, қалмар, каракасия бұлар туралы ерекшелігі жылдам реактивті қозғалады дейміз және осы шеміршекті басында ең алғаш не пайда болды ми пайда болды жалпы енді болған жаңалық дейтін болсақ ұлуларда не пайда болды дейтін болсақ бауыр пайда болды ең алғашқы ас қорыту орталығы болған бауыр осы ұлуларда пайда болды бауыр сорғыштың көбею барысындағы негізгі иесі дейді бауыр сорғыштың көбею барысындағы негізгі иесі сынаша лу әрине бұл жатпайды бауыр сорғыш дегеніміз қандай құрт жалпақ құрттарға жатады оның аралық иесі бар және негізгі иесі бар иә эндопаразиттік тіршілік етеді көбінесе ақсұлама ол жалпақ құртқа жатады бірақ ақ сұлама жатпайды үлкен тоспа луы ол да жатпайды қой енді қараңыздаршы бауыр сорғыштың көбею барысындағы негізгі иесі деп сұрап тұр бізден негізгі иесі ә, мүйізді ірі қаралар деп келеді сондықтан бұл жерде енді қойды жатқызамыз қасқыр жатпайды әрине кіші тоспа ұлуы бұл кіші тоспа ұлу деп отырғанымыз аралық иесі бауыр сорғыштың аралық иесіне жатады сондықтан сиыр дұрыс сиыр жатады негізгі иесіне жүзім ұлу ол жаңағы бауыр аяқты ұлуға жатады қараңыздар ә, бұл жерде ә, ә, сиырдыңд қарасаңыздар дер нәсілі біртіндеп мына кіші тоспа луында тіршілік етеді олар сыртқа шығып қармақшы дернәсілге айналады сосын олар жәңе шөпке жабысады ал шөпті кім жейді сиыр жейді сондықтан сиырдың ол бауырына барады сондықтан негізгі иесі сиыр дейміз көбінесе және мүйізді іріқаралар деп айтамыз ал аралық иесі кіші тоспа болады сондықтан енді бұдан сақтанудың жолдары дейтін болсақ жаңа сиырдың етін пісіріп жеу керек міндетті түрде адам сүйегінің сыну түрлері енді сүйектің сыну түрлерінің мынандай екі түрлері бар ашық сыну және жабық сыну тамшылап сыну деген болмайды қиғаш сыну деген де болмайды жабық сыну болады жабық сынғандағы ерекшелік не белгісіне дейтін болсақ ол сүйектер қайтеді сызаттанады сызаттар пайда болады көлденеңнен сыну деген жоқ сондықтан ашық сыну айрылу белгі сыну ә, тесілу енді ә, ашық сынудағы белгі дейтін болсақ ә, ашық сынған кезде морт сынады дейміз ода жаңа қан тамырлардан қан ағады ашық сынудың белгісі қараңыздар мына ә, жерде жабық сыну деп отырғанымыз ол шытынайды шытынай, немесе сызаттанады ал ашық сынған кезде міндетті түрде қан өзен мен көлдерде тіршілік ететін сүтқоректілер дейді өзен мен көлдерде тіршілік ететін сүт қоректі қоян қайда тіршілік етеді әрине жер бетінде тіршілік етеді түлен енді бұл түлен ә, бұда суда тіршілік етеді бірақ теңіз суларда кездеседі сондықтан өзен мен көлдерде кездеспейді құндыз құндызды біз не қайдан көреміз өзендерден көреміз құндызды қарасаңыздар өзен жағасына шығып алады да ә, ағаштарды кеміріп жатады иә барыс ол құрлықта кездеседі сондықтан андатыр әрине дұрыс Андатыр, ода да мен көлдерде кездеседі жұпар бұл жерде кездеседі бұлғын бұл да жерде кездеседі қабылан о да жерде кездеседі сондықтан бізде дұрысы құндыз және андатыр. адам ағзасындағы эпителий ұлпасының түрлері дейді енді эпителий ұлпасы жалпы адамда сыртында қорғаныштық қызмет атқарады эпителий ұлпасы адам сыртын қаптайтын ұлпалар эпителий ұлпасы оның түрлері бар без эпителий бұл жерде дұрыс болады иә эпителий болады көп қабатты эпителий болады әрине көлденең жолақты деген эпителийдің түрі жоқ көлденең жолақты не болады Бұл ет ұлпасы болады тығыз талшықты дәнекер ұлпасы болады тербелмелі енді тербелмелі эпителий болады немесе эпителий деп атаймыз иә мұрын қуысында болады бірыңғай салалы ол бұлшық ет ұлпасы борпылдақ Бұда ә, дәнекер ұлпасына жатады шеміршек шеміршек сүйек қан дегендердің барлығы дәнекер ұлпасына жатады енді шеміршек пен сүйек дәнекер ұлпасының қатты түріне жатады сондықтан бізде дұрысы безді көп қабатты және тербелмелі болады ә, мына жерде жалпақ эпителий текшелі эпителий бағана тәрізді эпителий кірпікшелі эпителий және тербелмелі дегеніміз осы тыныс жолдарында және мұрын қуыстарында болады сезгіш эпитерий безді эпителий деген сияқты эпителий ұлпасының түрлері болады жалпы адамның сыртқы жабыны осы эпитерий ұлпасынан тұрады енді қараңыздар аталық отыз төрт аталық жынысты гетерогаметалы жануарлар дейді аталық жынысты гетерогаметалы. Гетерогаметалы дегеніміз қандай еді адамда мысалы икс игрк ер адамдарда иә гетерогамета дегеніміз осы ал енді қандай жануарларда осындай гетрогометал болады бүрге бұл жатпайды иә қандала ода жатпайды гетрогометаға жатпайды жібек құрты бұлардікі де керісінше болады сондықтан дрозофила шыбыны жатады қой жатады қараңыздар міндетті түрде гетрогометал жануарларға сүтқоректілер жатады біз сол үшін қойды айтамыз шегірткенікі дұрыс емес күйе о да жатпайды жатпайдыд сондықтан бұл жерде дұрысы дрозофила шыбыны қой болады адамдікі болады және сүтқоректілердікі болады бұл жерде жаттап алсаңыздар болады гетрогометал қазір осындай сұрақтар келіп жүр тесттерде яғни жыныс хромосомалары гетрогометаллар қандай организмдер немесе гомо қандай организмдер деген сияқты екінші консументтерге жататын организмдер дейді біз енді бұны бұрында айттық алғашқы сұрақтарымызда иә екінші консументтер кім еді біз айттық дайын заттарды өндіретіндерді продуценттерді өндірушілерді немесе ә, органикалық заттарды синтездейтіндерді біз аптотроптылар деп атаймыз ал консументтер деп отырғаымыз ол гетротроптар дайын заттарды қоректенетіндер консументтердің өзі бірінші ретті консументтер бар екінші ретт консументтер бар мүмкін кесе, консумент ары қарай ұзаруы мүмкін бірінші реттік консумент міндетті түрде шөп қоректілер ал бізге екінші реттік консументтерді сұрап тұр екінші реттік консумент дегеніміз не е осы шөп қоректілерді жейтіндер жыртқыштар десе айтсақ та болады керік арқар ол немен қоректенеді әрине шөппен қоректенеді олар жатпайды қой жұпар тышқан әрине бұлар да шөппен қоректенеді қасқыр сусар ет қоректі бұл жатады екінші реттік консументке жатады сілеусін қарсақ ол да жатады ет қоректі тарпаң керік бұлар жатпайды шөп қоректі киік болды шөп қоректі тышқан әрине тышқан дәммен қоректенеді шөп қоректі тұзат құлан бұлар да шөп қоректі сондықтан дұрысы қасқыр сусар сілеусін қарсақ болады екен енді жалпы бұл жерде қарап алсаңыздар болады бірінші рет, бірінші реттік консумент міндетті түрде шөп жейтіндер кім шөп жейді сол бірінші реттік консумент болады ал екінші реттік консумент осы шөп жейтіндерді қоректенетіндер жақсы балалар бүгінгі тест талқылауымыз осыарға дейін болсын сіздерге шама бар түсінікті болды деп ойлаймын әрине кем кетіг жері болса ә, айта жатасыздар жақсы онда біз алдыда тағы да осы тест талқылайтын боламыз белсенді қатысыңыздар ә, сау саламатта болыңыздар келесі осы тест талқылауда кездескенше аман сау болыңыздар